Барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен мен Азамат Хандәулетұлы. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы төртінші жұп бас ми жүйкесі. Шығыршық нерві, нервус трохлярис деп аталады. Видеоға кіріспес бұрын каналға тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Алдағы уақытта пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Сіздердің қолдауларыңыз мен үшін үлкен мотивация. Ал ендеше кеттік. Шығыршық нерві ортаңғы мидың көріп тұрғанымыздай орталық сұр затында субстанция грецея централисте орналасқан. Ол өз кезегінде сильвий су құбырының жанында ядролардың жиынтығы болып табылады. Осы субстанция грецея централистің түбінде орналасқан деп атаймыз, себебі жоғарғы бөлігінде үшінші жұп бас ми жүйкесі. Шамамен айтқанда, біз 4 төмпешікті ажыратқан болатынбыз: жоғарғы төмпешіктер және төменгі төмпешіктер. Жоғарғы төмпешіктер деңгейінде субстанция грецея централисте үшінші жұп бас ми жүйкесі, ал төменгі төмпешіктер деңгейінде төменгі жағында субстанция грецея централистің бізде осы нервус трохлярис орналасқан. Ал оның ортасында сильвий су құбыры, яғни жоғары жағынан үшінші қарыншаны, төменгі жағынан төртінші қарыншаны байланыстыратын негізгі су құбыры болып табылады, яғни жұлын ми сұйықтығының айналымына қатысады. Ендігі кезекте шығыршық жүйкесі бас миынан қалай шығады десек, арт жақтан ортаңғы мидың көретін болсақ, төртінші қарыншаның жоғарғы жағында жоғарғы ми желкенін ажыратқан болатынбыз. Жоғарғы ми желкенінің жүгеншесін көріп тұрмыз. Сол жерден аймақтан бізде нервус трохлярис бағытталады латеральды бағытта, және жоғарғы ми аяқшасы крус церебридің латеральды бағытталып, алдыға қарай синус кавернозустың латеральды бетімен өтіп, фиссура орбиталис superior арқылы көз ұясына енетін болып табылады. Және көз ұясына енген бойда қимылдатқыш жүйкесі арқылы мускулус облигус superiorды иннервациялайды. Және ортаңғы мидағы негізгі ядроларын көретін болсақ, оң жақ және сол жақ ядролары өзара қиылыс жасайды. Сол себепті оң жақ шығыршық жүйкесінің ядросы сол жақ көздің жоғарғы қиғаш бұлшықетін, ал сол жақ ядросы оң жақ көздің жоғарғы қиғаш бұлшықеттерін иннервациялауға қатысады. Және де не үшін нервус трохлярис, яғни шығыршық жүйкесі деп аталады десеңіздер, бізде ілмек тәрізді құрылымды көреміз мына жерден. Яғни бұл трохлея деп аталады, сол себепті нервус трохлярис деп аталып кеткен. Егер де видео пайдалы болған болса, каналға тіркеліп, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.